Жамбыл облысындағы озық суармалы технологияны қолданатын егістік аумақ биыл 4281 гектарға жетті. Бұл туралы дәстүрлі егінші 2014 шарасы кезінде облыс әкімі Кәрім Көкірекбаев айтты. Жыл басынан бері шаруалар өздерінің мүмкіндігін есепте келе тамшылатып және жаңбырлатып суаратын егістік көлемін 1000 гектарға жуығылға айтқан. Оған бірнеше себеп бар. Өнімділіктің артатынын шаруалар біледі. Одан өзге соңғы жылдары көрші Қырғыз елінен келетін судың азайып кеткені бар. Жамбыл облысы ағын судың 80%-ға жуығын көрші елден алады. Осы жағдайдың бәрін ескере келе шаруалар озық технологияға көшкенді жөн санаған. Біздің аймақ шөлейтті жерге жатады. Жаңа технологияны қорқақтап орнаттық, бірақ қателеспедік. Тамшылатып суару өте тиімді. Бұрынғыда егістікте көп адам жұмыс істемейді. Біз өткен жылға дейін жүгеріден 1 гектардан 50-55 центнер өнім алатынбыз. Ал биыл 110-150 центнер аламыз деп жоспарлаудамыз.